Сәлем, достар! Бүгінгі видеода мен сіздерге қалай Instagram, YouTube, ВКонтакте және де басқа түрлі социальный сетьтерда өздеріңізге подписчик, лайк немесе коммент накручивать етуге болатынын көрсетемін. Абсолютно тегін. Давайте, сондықтан, достар, лайк, подписка, комментарий. Мен бұл видеоға өте қатты тырыстым, геймплей, бәріне қатты тырыстым, достар. Сондықтан давайте подписка, лайк, колокольчик, коммент обязательно жазыңыздар. Және де осы сайтқа ссылка описанияда болады, достар. Давайте кіріп қарай кетеміз. Ал біз видеомызды бастаймыз. Сайт аты vkmix.com. Егер гугл vkmix.com деп жазсаңыздар, өздері шығады. Не, интерфейсі осындай, өте түсінікті, оңай. Так, енді давайте, достар, бүйтейік. Міне, мында осында быстрый заказы, анау мынаулар бар, бірақ ең астына өтсек, «Начать пользоваться» деген кнопка бар, достар. Соған басамыз да, мына жерден регистрация өтеміз. Мына жерге өз логин дегеніміз өз кез келген бірдеңе жазамыз, мысалы, өз атымызды немесе тағы басқа нәрсені, бірақ обязательно ағылшынша әріптермен жазу керек. Келесі ол email, өздеріңіздің имейлдарын жазасыздар. Мен өз имейлімді жазатын боламын, достар. Қазір имейлімді жазайын. Мысалы, кез келген екінші аккаунтының имейлін жазайын: Луи Т1. Так, келесі пароль. Ну, парольді өзіміз кез келген ұмытып қалмайтын деп бірдеңе жаза саламыз, мысалы, оп оңай осындай. Келесінде, ай, так, мына жерде, достар, мыр өзіміздің логинімізді жазғанда жанына цифра жазу керек екен, оны ұмытып кетіппін. «Регистрация» деген кнопкаға басып, осындай окошкаға өтеміз, достар. Міне, мұнда әртүрлі заданиялар бар: бір адамға лайк бас, подписка жаса деген сияқты. Достар, осының ішінен кез келген заданияны орындаймыз да, өзімізге қалаған, өзіміз балл зарабатывать етеміз. Сол баллға біз әртүрлі заттар аламыз. Так, бірінші, достар, давайте интерфейстен өтейік. Мен мына жерде жаңадан бірдеңке қосыпты: «Теперь вы можете зарабатывать денег» дейді. Так, бұл бізді онша қатты қызықтырмайды, сондықтан давайте, мысалы, «Добавить заданияға» басамыз, достар. Кешіріңіздер, мен біраз ауырып жүрмін. А, кстати, достар, көрсетуге ұмытып кеттім. Мына жерде біз өзімізге балл сатып алып, соған подписчик сатып ала аламыз. Мысалы, 99 рубль, ол примерно 500 теңгеге біз 900 балл алып, 300 300 тірі подписчик және 450 лайк жинай аламыз. Достар, мында өте көп бағалар. Ойлаңыздар, сізде всего лишь 500 теңге төлейсіздер және 300 подписчик аласыздар. Мысалы, басқа ютуберларда пиар жасап, бұндай ақшаны ал, бұндай бойынша подписчик жинай алмайсыздар. Давайте «Добавить заданияға» басамыз. И және де мына жерден кез келген социальный сеть таңдаймыз: ВКонтакте, YouTube, Инстаграм. Мен Инстаграм таңдап, «Подписчик» деген таңдаймын. Достар, мына жерде өзіміздің Инстаграмымызға немесе YouTube таңдасаңыз, YouTube аккаунтыңызға ссылка қоямыз. Мен Инстаграм таңдадым, сондықтан Инстаграм ссылкасын қоямын. Достар, мына жерде біраз қате кетіп қалды, one fuck m дегеннен. Қазір. Так, жасап тұрамыз бір, достар. Міне, осындай аккаунт. Так, мына жерде енді қанша подписчик керек екенін жазамыз. Мысалы, 100 подписчик және де 3 балл қоямыз, ол минимальный. Мында 300 баллға сіздер 100 подписчик ала аласыздар, достар. Және осыған «Создать задание» басасыздар да, примерно келесі 20 немесе 10, 20 немесе 30 минуттың ішінде сіздерге уже сіз қалған подписчик, лайк сандары жазылып, жиналып тұрады. Достар, давайте, сіздермен бірге болған Кариб каналы. Подписка, коммент, колокольчик, поделиться кнопкасы бас басты. Достар, давайте. Кстати, достар, 50 подписчик жиналған соң бешеный конкурс басталады. Давайте.